Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Құндылықтар өзгеруі мүмкін бе?» Бүгінгі сабақта құндылықтардың өзгеруі туралы білесіз, мақаланың түрі мен құрылымын талдайсыз, презентация құрылымы мен рәсімделуін меңгересіз. Болашақ үйіміздің босағасынан бер аттады. Кеше ғана диуананың сандырағындай көрінген бүгінгі өмір сүру салты шындық болып шықты. Адамзат ес білгелі бұндай алапат қарқындағы өсу мен дамуды көрген емес. Олай болса, бүйірімізді қажап тұрған қандай мәселе? Қоғамдық формация тез ауысқан сайын құндылықтар қауырсын түлетіп үлгермей жатыр. Бұл сонда заман талабына сай құндылықтар өзгеруі керек деген сөз бе, әлде құндылықтар дағдарысы ма? Бұл сұрақтардың жауабын видео материалдан көрейік. Осындай жағдайға ұшыраған елдерде шақ қана жолы бар. Бірінші жол ол авангард жолы. Ол көп елдер мысалы сол жолмен жүріп жатыр қазір. Ол өз тарихын, құндылық, мәдениетін, құндылық жүйенді, тарихын, мәдениетін, ділін қабылдамау, жаңалықты қабылдау. Американдық мәдениет жақсы, менікі жаман. Мысалы, Үндістанда өкінішке орай, қарап отырмыз ғой, үнділердің ең бай адамдары қайда тұрады, балаларын қайда жібереді? Әлі күнге дейін Ұлыбританияға жібереді. Екінші жол архаика. Яғни мен жаңалықты қабылдаймын, өзімдікін ғана сақтаймын, менікі күшті, қалғанынікі жаман. Араб елдері Ауғанстан осыған мысал. Бұл да алысқа апармайтын жол дейді саясатты жақсы білетін саясат. Үшінші жол бұл модерн деген жол. Ол мысалы Жапонның жолы, Жапонияның жолы. Олар модернизацияға қосылады, жаңғыртуға қосылады, жаңа технологиялар, ғылымға, инновацияларға қосылады. Бірақ сол модернизацияға шабытты қайдан алады? Шабытты өз тарихтарынан алады, өз мәдениетінен алады. Ал біз ше, талпынып жатырмыз рухани жаңғыруға, тырысып жатырмыз құндылықтарды қайта қарауға. Ол үшін елбасы көрсеткен алты қасиетке ұмтылып, аталмаған қаншама кереғар қасиеті, ту қасиетінес сарқыншақтан айырылуымыз керек. Рухани діңгегінен айырылған қоғам ұлтты ұлт қылып тұрған тіректерін беріп қояды. Бос орын міндетті түрде толуы керек, сондықтан бос орын қалдырмау керек. Заман қанша мың құбылып түр сипатын секунд сайын өзгертсе де рухани діңгегімізді жоғалтпауымыз керек. Оқушылар, естеріңізде ме? Өткен сабақта біз сіздермен мақаланың түрі құрылымы сынды тұжырымдамалармен танысқан болатынбыз. Олай болса, бірінші тапсырма мақала түрі мен анықтамасын сәйкестендіріңіздер. Біздегі мақала түрлері – проблемалық, теориялық, ақпараттық, мақала зерттеу. Біздегі анықтамалар – мазмұны талданған, анықталған оқиғалардың деректеріне негізделеді. Келесі – жан-жақты, кешенді, ағымдағы өмір, өткен жылдардағы қоғамдық маңызы бар оқиғаны зерттеуге бағытталады. Келесі – қоғамдағы көкейкесті мәселе талданады, және соңғы анықтама ғылыми жағынан қажет болған құбылыстарды, жаңалықтарды түсіндіру мақсатында жазылады. Жауаптарыңыз дайын болса, тексеріп алыңыздар. Проблемалық мақалада қоғамдағы көкейкесті мәселе талданады. Теориялық мақала – ғылыми жағынан қажет болған құбылыстарды, жаңалықтарды түсіндіру мақсатында жазылады. Ақпараттық мақала мазмұны талданған анықталған оқиғалардың деректеріне негізделеді. Мақала зерттеу, жан-жақты кешенді, ағымдағы өмір, өткен жылдардағы қоғамдық маңызы бар оқиғаны зерттеуге бағытталады. Оқушылар, экранға назар аударыңыздар. Бұл екі суреттің беретін ойын біріктіріп, ортақ тақырып ойластырыңыздар. Жақсы.
Жауаптарыңыз дайын болса, менің жауап үлгіме назар аударыңыздар. Бұл екі суреттің де адамға тікелей қатысы бар. Бірінші суретте ұлы дала төсіндегі жүрген жылқыларды көрсек, сонымен қатар таста таңбаланған жазбаларды байқап отырмыз. Екінші суретте әлемдегі техникалық дамудың көрінісін көре алады екенбіз. Екі суреттің ойын біріктіріп, бір тақырып шығаратын болсақ, адам құндылықтарының трансформациясы деген тақырып шығады екен. Олай болса, екінші тапсырма, мәтінді мұқият оқып, жанры, түрі, құрылымы бойынша талдаңыздар. Мәтінді бірге оқиық. Адам құндылықтарының трансформациясы. Қазақстан тәуелсіздікке қол жеткізген күндерден бастап, әлемді бірігуге, өзара қол ұшын беру мен демеуге шақырып келеді. Рухани тамырынан қол үзбеген дәстүрлі қоғамымыз жаңа әлемдегі жаңғыру үдерісін сәтті де тиімді игеру үстінде. Әйтсе де, елдігімізді қалауда қоғамда болып жатқан көкейкесті мәселелер баршылық және олардың бірі жаһандану аясындағы адам құндылықтарының трансформациясы, құнсыздануы, құбылмалы күй кешуі, шекті өлшемдерден шығып кетуі болып отыр. Жаңа технология адамзаттың бірігуіне түрткі болып, мәдениеттер мен дәстүрлер ұлттық құндылықтар арасындағы белестерді алуда. Ішкі мәдени колорит пен мәнділік мазмұнының оңтайлы жаңғыруының ерекшеліктері мен негізгі тетіктері баршылық. Мәселен, олардың кейбірін икемдеу қажет. Халықаралық және ішкі дамудағы өзекті мәселелер бойынша нақты бағыттарды жоғалтып алмау. Өміршең үрдіс қайнарларын жинақтау. Назарды әлеуметтік және гуманистік технологияларды күшейтуге бағыттау. Келісімге дайын болу және экстремизм элементтерінен алшақ болу. Бұл позитивті қадамдар түптеп келгенде дамудың инновациялық түріне бағытталған және олар жаһандық әлемге енуге, ондағы өз орнын табуға мүмкіндік береді. Адам құндылықтарының трансформациясын қажетті мәдени заңдылық ретінде түсінбеу және шартты құбылыс ретінде қабылдамау күтпеген әрекеттерге ұшыратып жатады. Әлемді, жекелей қоғамды, мәдениетті тұтас организм ретінде қабылдасақ, жаңа әлемде сана жаңғырады деп пайымдауымызға болады. Олай болса, оқушылар кестедегі бірінші бағандағы жанры, түрі, құрылымы бойынша сұрақтарға жауап беріңіздер. Жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексеріп алайық. Мәтін жанры – мақала, мақала түрі – ақпараттық, құрылымы – кіріспе, жаңа әлемдегі жаңа Қазақстан. Негізгі бөлім – технологияның адамзатқа әсері, ішкі мәдени колорит пен мәнділік мазмұның жаңғыруы. Қорытынды – жаңа әлем. Оқушылар, үшінші тапсырмада сіздермен оқыған адам құндылықтарының трансформациясы мақаласын презентацияға айналдыруымыз керек. Ол үшін презентация дегеніміз не? Презентация құрылымы қандай деген сұрақтарға жауап беріп алайық. Презентация дегеніміз айтайын деген ойдың, баяндаманың, жобаның қосымша көрнекілігі. Жұртшылыққа салтанатты түрде жариялау, ресми ұсыну деген мағынаны білдіреді. Презентацияға қойылатын бірінші талап көрнекілік ретінде тартымды болуы екен. Презентацияның құрылымы экспозиция, кіріспе, негізгі бөлім қорытындыдан тұрады. Экспозицияда нысаналы аудитория мен психологиялық қарым-қатынас орнатуымыз керек. Кіріспе бөлімінде тақырыпқа қатысты ақпараттарды нысаналы аудитория қаншалықты біледі немесе таныс емес деген сұрақтарға жауап бере отырып тақырыпты таныстырамыз. Негізгі бөлімінде
Мақалада қозғалып отырған негізгі мәселелерге назар аударады екенбіз. Қорытынды бөлімінде мақаланың негізгі идеясын алып шығып, қорытындылаймыз. Олай болса, презентация үлгісін мен сіздерге көрсетейін. Үйде өздеріңіз кез келген құндылықтың түрін алып, презентацияға айналдырып үйреніңіздер. Мақаланың экспозициясы. Тәрбиелеу дегеніміз адамның бойына білімге негізделген этикалық құндылықтар мен өнер қуатын дарыту. Әбу Насыр Әл-Фарабидің қанатты сөзі екен. Презентацияның кіріспе бөлімі. Қазақстан тәуелсіздікке қол жеткізген күннен бастап, әлемді бірігуге, қол ұшын беруге, демеуге шақырып келе жатыр. Сонымен қатар, жаһандану үрдісіне де тез бейімделіп кетті. Десе де, кейбір тұстарын өзгертуіміз қажет. Бұл бізде презентацияның негізгі бөлімі. Халықаралық және ішкі дамудағы өзекті мәселелер бойынша нақты бағыттарды жоғалтып алмау, өміршең үрдіс қайнарларын жинақтау, назарды әлеуметтік және гуманистік технологияларды күшейтуге бағыттау, келісімге дайын болу және экстремизм элементтерінен алшақ болу. Презентацияның қорытынды бөлімі. Яғни, Қазақстан барлық осы өзгертулерді негізгі нысанға алса, онда біз жаңа әлемдегі жаңғыруға тап болады екенбіз. Оқушылар, біз сіздермен мақаланы презентацияға қалай айналдырдық. Ең бірінші экспозиция. Аудиторияның назарын өзімізге аударту үшін Әбу Насыр Әл-Фарабидің афоризмін алған болатынбыз. Келесі кіріспе бөлімінде тақырыппен таныстырсақ, негізгі бөлімінде негізгі ақпараттарды атап өттік. Қорытынды бөлімінде басты идеяны қорытындылаған болатынбыз. Сонымен біз бүгінгі сабақта құндылықтар трансформациясы туралы білдік. Мақаланың түрі мен құрылымын ажыраттық. Мақаланы презентацияға айналдырдық. Абрахам Маслоудың пирамидасы естеріңізде шығар. Егер өмірімізді осы пирамидаға салсақ, адам ең алдымен қарнын тойдырту керек, жағдайын жасау керек, қор жинап, атақ шығарып, содан кейін барып қоғамнан өз орнын табу керек дейді. Және бұл барша адамзатқа келеді деп есептейді. Егер Маслоудың пирамидасын төңкеріп қарасақ, бұл біздің қажеттілікті өтей ме? Жоқ. Қазақтың Маслоуы Абай Құнанбайұлы, қайғысын көптің тартпасаң көптейін, құның тұрмай ма? Дейді. Сонда ең алдымен қоғамға пайдаң тейсін, содан кейін барып жағдайыңды жаса. Атақта, абыройда кейін келеді деп сендіреді. Біздің ұстаным осы, біздің айырма да осы. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Здравствуйте! Сегодня мы начинаем изучение раздела «Спорт и отдых». Тема нашего урока – «Спорт в жизни человека». Сегодня на уроке вы будете определять основную мысль прослушанного текста, научитесь представлять информацию в виде таблицы, будете создавать аргументированное высказывание, рассуждение. Какие ассоциации у вас возникают, когда вы слышите слово «спорт»? Составьте кластер.
Думаю, наши ответы похожи. Спорт – это соревнование, выносливость, здоровье, победа, сила воли, характер, соперничество, успех. В жизни нередко возникают спорные ситуации, когда каждый считает правильным свое мнение. И тогда очень важно уметь правильно доказать свою точку зрения или установить истину. Для этого существует особый тип речи – рассуждение. Рассуждение – это развитие и подтверждение мыслей, объяснение явления, выражение собственного мнения. Рассуждение отвечает на вопрос «почему?», «зачем?». Рассуждение состоит из следующих частей. Тезис – мысль, которую нужно доказать. Обоснование тезиса – подтверждающая аргументация с примерами доказательства, резюме, итоги, выводы. Рассуждения бывают следующими. Рассуждение доказательства. Почему так, а не иначе? Что из этого следует? Рассуждение объяснения. Что это такое? Откуда оно взялось? Почему предмет именно такой? Рассуждение, размышление. Как быть? Что делать? Быть или не быть? Текст рассуждения нацелен на то, чтобы объяснить, доказать, убедить. Для рассуждения характерно активное использование риторических вопросов, а также вводных слов. Во-первых, во-вторых, в-третьих, таким образом, следовательно, и так. Прослушайте диалог и выполните задание. Ансар, пойдем поиграем в футбол? Нет, я лучше за компьютером посижу, поиграю. А зря, мы сыграем с ребятами из соседнего двора? Наверное, матч будет интересный. Да ну, все эти спортивные игры – пустая трата времени. Ну, как хочешь. Выполните следующее задание. Какова тема диалога? Сколько точек зрения присутствует в диалоге? Можно ли тему диалога назвать спорной? Тема диалога – спортивные игры. В диалоге отражены две точки зрения – «за» и «против». Да, каждый из собеседников высказывает свое мнение. Но прежде обратимся к словам «спор» и «дискуссия». Определите значение данных слов. Проверьте себя. Спор. Первое значение. Взаимное пререкание, словесное, устное или письменное состязание, в котором каждая из сторон отстаивает свое мнение, доказывает свою правоту. Второе значение. Взаимное притязание, обычно на суде, на обладание чем-нибудь. Спор о наследстве. Дискуссия. Обсуждение какого-нибудь спорного вопроса для выяснения разных точек зрения, прения. Дискуссия по вопросам литературной политики. Слова «спор» и «дискуссия» являются синонимами. В нашем лексиконе появились новые слова. Составьте с ними словосочетание. Молодцы, ребята! Спор может быть горячий, оживленный, жаркий. Дискуссия – актуальная, оживленная. Как вы думаете, письменной или устной речи свойственны спор и дискуссия? Верно. Рассуждать можно и письменно, и устно. Но главное – делать это правильно. Напоминаю схему рассуждения. Тезис – доказательства, аргументы, вывод.
Прочитайте текст и проанализируйте его. Многие считают спорт ненужным занятием. Я не только не согласен с этой точкой зрения, но и готов доказать, что спорт – это здорово. Я не могу себе представить, как можно прожить без спорта, не кататься на лыжах и не купаться. Ведь спорт – это замечательно. Он помогает стать бодрым, веселым и жизнерадостным. Спорт – это не только рекорды, очки, секунды, победы и поражения. Спорт – это развлечение, равного которому нет. Я думаю, что без спорта нельзя. Допустим, пришла зима, и вместе с ней пришли всевозможные развлечения, игры – лыжи, коньки, хоккей. А если бы их не было, то и жизнь была бы скучной. Я рассуждаю о спорте только как о развлечении, не говоря о других его достоинствах. Он помогает стать сильным, здоровым, смелым. Спорт закаляет человека физически и духовно. Определите тип речи данного текста. Аргументируйте ответ. Проверим себя. Тип речи данного текста – рассуждение, так как он соответствует схеме рассуждения. Тезис. Спорт – это здорово. Доказательства. Первое доказательство. Он помогает стать бодрым, веселым и жизнерадостным. Второе доказательство. Спорт – это развлечение, равного которому нет. Третье доказательство. Он помогает стать сильным, здоровым, смелым. Вывод. Спорт закаляет человека физически и духовно. Одним из самых важных элементов рассуждения – являются доказательства или аргументы. По мнению автора предыдущего текста, спортом надо заниматься потому, что он доставляет удовольствие. Как еще можно доказать, что спорт необходим? Прочитайте текст и подумайте, какие еще аргументы представлены в нем. 27,5 веков назад во все концы Эллады, воспетый великим поэтом Гомером, летели гонцы в белых одеждах. Лучших белых коней давали им во встречных поселениях, выносили навстречу лучшую пищу – мясо белого барашка. Гонцы несли всем грекам мир и приглашение на праздник в эллинском городе Олимпии. Мудрый историк Эллады Тимей ввел новое летоисчисление – олимпийское. Олимпийский праздник отмечали в священный месяц, начинающийся с первого полнолуния после летнего солнцестояния. И он обязан был повторяться через каждые 1417 дней. Такое количество дней составляло Олимпиаду – греческий олимпийский год. На территории Эллады объявлялся священный мир. Всякие войны прекращались, и вчерашние враги состязались за право называться самым сильным, ловким и быстрым среди эллинов. Участниками Олимпийских игр были известные нам историк Геродот, оратор Демосфен, философ Сократ. А математик Пифагор стал чемпионом Олимпийских игр в кулачном бою. Прошло время, в канун нового тысячелетия выдающийся французский педагог и общественный деятель Пьер де Кубертен обратился к спортсменам всего мира с предложением возродить Олимпийские игры. И в 1894 году в Париже собрался специальный международный конгресс, где были приняты Олимпийская хартия и Олимпийская клятва, а также девиз «Быстрее, выше, сильнее» и эмблема из 5 переплетенных колец голубого, черного, красного, желтого и зеленого цветов. Переплетение колец символизирует 5 объединенных в олимпийском движении континентов. На возрожденных Олимпийских играх зажигают огонь, принесенный с земли Древней Греции, а флаг был поднят в 1914 году в связи с празднованием 20-летия Олимпийских игр 20 века. Выполните задание.
Представьте важную информацию из текста в виде схемы. Предлагаю примерную схему. Олимпийские игры. 27,5 веков назад. Мир и праздник. Прекращение войн и перемирие. 1894 год. Олимпийская клятва, девиз «Быстрее, выше, сильнее» и эмблема из пяти колец. Переплетение колец символизирует пять объединенных в олимпийском движении континентов. У текста рассуждений есть особенные слова, которые помогают организовать, связать части рассуждения, упорядочить ход мыслей. Средства связи частей рассуждения. В тезисах. Докажем это. Это можно доказать так. Почему? И вот почему. Это объясняется следующим. В доказательствах. Во-первых, во-вторых, в-третьих, например, к примеру, допустим. В выводах. Итак, обобщим все сказанное. Таким образом, следовательно, ребята, составьте аргументированное высказывание на основе изученных текстов по теме «Значение спорта в жизни человека». Предлагаю примерный текст рассуждения. Значение спорта в жизни человека. Спорт очень важен в жизни человека. Он обладает рядом достоинств. Докажем это. Во-первых, он укрепляет здоровье. Люди, занимающиеся спортом, меньше подвержены заболеваниям. Во-вторых, помогает стать сильным, ловким. В-третьих, спорт – это хороший досуг. Допустим, пришла зима, и вместе с ней пришли всевозможные развлечения, игры. Лыжи, коньки, хоккей, а если бы их не было, то и жизнь была бы скучной. В-четвертых, он укрепляет мир и дружбу между народами. Итак, спорт – это замечательно, так как он помогает человеку стать сильным, здоровым, смелым. Ребята, наш урок подошел к концу. Сегодня мы рассуждали о значении спорта в жизни человека, определяли основную мысль прослушанного текста, научились составлять аргументированное высказывание, рассуждение. До свидания, до встречи на следующем уроке. Саламатсыздар ма, оқушылар. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы құрамында квадрат түбірлері бар өрнектерді түрлендіру. Бүгінгі сабақта сіздер квадрат түбірге амалдар қолдануды үйренесіздер. Нақтылап айтсақ, қысқаша көбейту формулаларын пайдаланып өрнектерді түрлендіреміз. Алдымен мына мысалдарға қараңыздар. 4^5 азайтылған 4^3 көбейтілген 4^5 қосылған 4^3. Бұл екі мысалдың екеуінде де бізге а азайту б көбейтілген а қосу б, яғни квадраттардың айырымы формуласы еске түсіп тұр. А квадрат минус б квадрат. Сол жағы беріліп тұр, біз оң жағына дейін жетуіміз керек. А-ның орнында 4^5, б-ның орнында 4^3. Олай болса, 4^5-тің квадраты азайтылған 4^3-тің квадраты шығу керек. Ал 4^5-тің квадраты 5-ке тең, 4^3-тің квадраты 3-ке тең, 5-3 – 2 шығады. Келесі мысалда дәл осы формуланы пайдаланамыз, бірақ А-ның орнында 8, Б-ның орнында 3^5. Тағы да А квадрат азайтылған Б квадрат, яғни 8-дің квадраты азайтылған 3^5-тің квадраты деп жазамыз. Бұл жерде мұқият болыңыздар, 3^5-ті квадраттаған кезде 3 те квадрат табылады, 4^5 те квадрат табылады.
Яғни 3-тің квадратынан 9, төбірәсі 5-тің квадратынан 5 шығады. 9-ді 5-ке бөлсек 45 шығады. 8-тің квадраты 64, 64 азайтылған 45, 19-ды береді. Мына мысалда 2 азайтылған төбірәсі 17-тің жақшан сыртынан квадрат деп тұр. Бұл жерде біз а азайту б-ның квадраты, яғни айырманың квадраты формуласын қолданамыз. Бұл жерде а квадрат азайтылған 2 абы қосылған б квадрат деген 3 мүше шығады. А-ның орнында бізде 2, б-ның орнында төбірәсі 17. Барлығын өз орындарына қойып шығайық. Яғни 2-нің квадраты азайтылған 2 еселенген а көбейту б деген 2 мен төбірәсі 17-нің көбейтіндісі. Қосылған б квадрат ол төбірәсі 17-нің квадраты. 2-нің квадраты 4, 2-ні 2-ге 4 төбірәсі 17 деп жазамыз. Және төбірәсі 17-нің квадраты 17. 17 мен 4 қосылады. Сол кезде 21 шығады. Азайту 4 төбірәсі 17 сол күйінше қалады. Төбірәсі 3 қосылған 1-дің квадраты. Бұл қосындының квадраты, яғни а қосу б-ның квадраты. Бұл жерде а квадрат қосылған 2 абы қосылған б квадратының 3 мүше шығады. А-ның орнында төбірәсі 3, б-ның орнында 1 тұр. Олай болса, төбірәсі 3-тің квадраты қосылған 2 еселенген төбірәсі 3 пен 1-дің көбейтіндісі қосылған 1-дің квадраты. Төбірәсі 3-тің квадраты 3, мына жерде 2 төбірәсі 3 қосылған 1. 3 пен 1 түбірден бос радикалдар деп аталады, яғни қастарында түбірлері жоқ. Сондықтан 3-ті 1-ге қосып 4 деп ары қарай қосу 2 төбірәсі 3-ті сол күйінше қалдырамыз. Енді 6 қосылған 2 төбірәсі 5 өрнегін қалайша түрлендіре аламыз деген сұрақ. Бұл жерде де қосындының квадраты қолданылады. Бірақ біз ешқандай жақшаны көріп тұрған жоқпыз, және квадратты да көріп тұрған жоқпыз. Демек, бұл сол жағы емес, формуланың оң жағы. Ал оң жағында бізде 3 мүше тұру керек. Мына жерде болса 2 мүше ғана. Бұл жердегі а квадрат пен б квадрат түбірден бос болғандықтан олар бір-біріне қосылып, мына 6-ны беріп тұр. Сондықтан біз 6-ны 5 қосу 1 деп қосылғыштарға жіктеп алайық. Неге 5 қосу 1 дедік? 4 қосу 2 деуге, немесе 3 қосу 3 деуге де болатын еді ғой. Бұның да біз жайдан жай ала салған жоқпыз. Мына жерде 2 а көбейту б деп тұр. Яғни 2 көбейту төбірәсі 5 және 1 жазылмаса да болады. Өйткені төбірәсі 5-ке 1 көбейтсек, бәрібір төбірәсі 5 шығады. Сондықтан А-ны біз төбірәсі 5, ал Б-ны 1 деп аламыз. 5 төбірәсі 5-тің квадраты, ал 1 1-дің квадраты. Соны жазайық. Яғни төбірәсі 5-тің квадраты қосылған 2 еселенген АБ төбірәсі 5-тің 1-дің көбейтіндісі қосылған 1-дің квадраты. Жаңағы айтқанымыздай, бұл төбірәсі 5 қосылған 1-дің квадраты. Яғни формуланың оң жағынан сол жағына жеттік. 2 төбірәсі 3, азайтылған 3 төбірәсі 2-нің квадраты. 2 өрнектің айырмасының квадраты. А-ның орнында 2 төбірәсі 3, Б-ның орнында 3 төбірәсі 2. Алдыңғы мысалдардағыдай жақшаны ашайық. А квадрат, яғни 2 төбірәсі 3-тің квадраты, азайтылған 2 еселенген АБ, 2 төбірәсі 3 пен 3 төбірәсі 2-нің көбейтіндісі қосылған Б квадрат, 3 төбірәсі 2-нің квадраты. Мына жерде 2 де төбірәсі 3-ті квадратталады, яғни 4 пен 3 шығады. 2 мен 2 көбейтілгенде 4-ті береді. Мына 3-ке көбейтіліп, коэффициент ретінде 12 тұр. Ал 2 түбір, 2 бөлек көбейткіш, 1 түбірдің астына көбейтіледі, 3 пен 2. Соңғы орында 3 де квадратталады, төбірәсі 2 де квадратталады. Сонда, жаңа айтқандай, 4 көбейтілген 3, 12 шығады. Мына жерде 12 төбірәсі 6, 3-тің квадраты 9, төбірәсі 2-тің квадраты 2, 9 мен 2-тің көбейтіндісі 18. 12 мен 18-ді қосып 30 деп жазамыз. Азайту 12 төбірәсі 6 сол күйінше қалады. Төбірәсі m азайтылған төбірәсі n көбейтілген m қосу төбірәсіндегі mn қосу n. Бұл жерде де бір қысқаша көбейту формуласы жасырылып тұр. Қараңыздар. А азайтылған b көбейтілген а квадрат қосылған аб қосу б квадрат ол кубтардың айырымы, яғни а куб азайтылған б куб. Бұндағы а не десеңіздер, а ол төбірәсіндегі m. Ал а квадрат сол төбірәсіндегі m-ді квадраттағанда m-нің өзі шықты. АБ түбірасындағы М мен түбірасындағы Н-нің көбейтіндісі. Тек бір түбірдің астына көбейтіліп тұр. Түбірдің астына МН деп тұр. Сол айтқанымыздың барлығын ашып жаздық. Шынымен де кубтардың айырмасының жіктелген түрін көріп тұрмыз. Олай болса А куб азайту Б куб. Яғни түбірасты М-нің кубы азайтылған түбірасты Н-нің кубы шықты. Енді куб дегеніміз не? Бұл мына түбірді өзіне 3 рет көбейту. Немесе түбірасты М-нің квадратын түбірасты М-нің өзіне көбейту. Дәл сол секілді төбірәсі m-нің квадратын төбірәсі n-нің өзіне көбейту. Төбірәсі m-нің квадратынан бізде m шығады, төбірәсі n-нің квадратынан n шығады. Жауап осы күйінде қалады. Неге біз m мен n-ді модульге алмадық десеңіздер,
Бастапқыда өрнекте берілгенде M мен N түбірдің астында тұр берілгені бойынша. Демек, бұл яғни өрнектің мағынасы бар. Болса, онда M мен N теріс емес стандарт сондықтан сол күйінше қалдырамыз. Енді өрнектерді жіктейік. A квадрат азайтылған 7. Бұл жерде квадраттардың айырымын көрсетуіміз керек. Яғни A квадрат көрініп тұр, 7-ні біз түбір асты 7-нің квадраты деп жазайық. Сол кезде B бізде түбір асты 7-ге тең болып шығады. Ол болса A азайту B, A қосу B-дан A азайтылған түбір асты 7 және A қосылған түбір асты 7 шығады. Ары қарай, X азайтылған 36. Түбір асты X-тің квадраты, азайтылған 6-ның квадраты. A-ның орнында түбір асты X, B-ның орнында 6. Олай болса түбір асты X азайтылған 6, көбейтілген түбір асты X қосылған 6 шығады. Соңғы орында T азайту 11. Ешқандай квадрат жоқ сияқты. Алдыңғы мысалдағыдай кез келген санды немесе өрнекті соның квадратының түбірі деп көрсетуге болады. Немесе түбірдің астына соның квадраты ретінде жазуға болады. Яғни T-ны түбірдің астына T квадрат дейміз, 11-ді түбірдің астына 11-дің квадраты дейміз. Олай болса бізде түбір асты T азайтылған түбір асты 11, түбір асты T қосылған түбір асты 11 шығады. Барлық өрнектерді жіктедік. Тағы да өрнекті түрлендіреміз. Бұл жерде түбірдің астында түбір көріп тұрсыздар. Қорықпаңыздар. A қосу B-ның квадраты. Яғни A дегеніміз мына бірінші түбір толығымен ол A. Екінші түбір ол B. Екінің ортасында қосу тұр. Демек A қосу B-ның квадратын көріп тұрмыз. Үш мүше шығады. A квадрат деген бірінші үлкен түбірді квадраттасақ, түбірдің астындағы өрнекке жетеміз. 6 азайту түбір асты 11. Бұл A квадрат. Қосылған екі еселенген A B. Яғни мына түбірді мына түбірге көбейтемін. Қосылған B квадрат, яғни мына сыртындағы түбір кетіп қалады да 6 қосу түбір асты 11 шығады. Ары қарай қосу түбір асты 11 мен азайту түбір асты 11-ді өзара жойып жібереміз. 6-ға 6 қосылып 12 деп ең басына жазып қойдық. Енді мына екі түбірді көбейткен кезде бір түбірдің астына көбейтсек, A азайту B, A қосу B қысқаша көбейту формуласы бойынша A квадрат азайтылған B квадрат шығады. Яғни 6-ның квадраты азайтылған түбір асты 11-дің квадраты. 6-ның квадраты деп отырғанымыз 36, түбір асты 11-дің квадраты 11. 36-тан 11 азайтылса 25 шығады, ал 25-тің түбірі 5-ке тең. Демек 2-ні 5-ке өтеміз 10, 10-ға 12 қосамыз, 22 шығады. Мына бөлшектерді қысқартайық. Бірінші бөлшекке қараңыз, түбір асты 2 қосылған түбір асты 6, алымында жазылып тұр. Бұл жерде біз түбір асты 6-ны түбір асты 2 көбейтілген түбір асты 3 деп көбейтшілерге жіктейік. Неге? Алымда түбір асты 2-ні жақшаның сыртына шығарып жіберуге болады. Сол кезде бірінші орында 1 қосылған түбір асты 3 қалады. Қазір жақшаны ашсаңыз, яғни түбір асты 2-ні 1-ге көтерсеңіз, шынымен де түбір асты 2 шығады. Түбір асты 2-ні түбір асты 3-ке көтерсеңіз, түбір асты 6 шығады. Бұдан не ұттық дейсіздер? Біз бөлімі мен алымында бірдей өрнектер тұрғанын көріп тұрмыз. Оларды қысқартсақ болады әрине. Яғни жауап түбір асты 2 шығады. Мына жерде алымды A квадрат азайтылған B квадрат деп екі жаққа жіктейміз. X дегеніміз түбір асты X-тің квадраты, 25 5-тің квадраты. Бұндай мысалдарды біз қарастырдық. Ал бөлімге келетін болсақ, 15 ол 3 пен 5-тің көбейтінсе, демек бөлімде біз 3-ті ортақ көбейтшілерінде жақшаның сыртына шығарып жүреміз. 3 көбейтілген түбір асты X қосылған 5. Енді A квадрат азайтылған B квадратты екі жаққа жіктейік. A азайту B, A қосу B деп. Яғни түбір асты X азайтылған 5, түбір асты X қосылған 5. Түбір асты X қосылған 5 бір-бірімен қысқарады да, түбір асты X азайтылған 5 бөлінген 3 қалады. Мына мысалда алымда A қосу B-ның квадраты жақшасы ашылған түрде тұр, 3 мүше тұр. X түбір асты X-тің квадраты, Y түбір асты Y-тің квадраты. Ортада 2 AB, яғни 2 түбір асты X түбір асты Y тұр. Олай болса біз алымды түбір асты X қосылған түбір асты Y-тің квадратына жеткіземіз. Ал бөлімде 2-ні жақшаның сыртына шығарып жібердік. Сол кезде жақшаның ішінде түбір асты X қосу түбір асты Y қалды. Енді түбір асты X қосылған түбір асты Y-терді қысқартайық. Алымда ондай жақша 2, өйткені квадрат 1-ге қалып қояды. Түбір асты X қосылған түбір асты Y бөлу 2. Бұны әрине басқаша да жазуға болады, яғни мына бөлу 2-ні коэффициент ретінде алдына 2-ден 1 деп шығарсақ болады. Немесе 0.5 деп көрсетсек те болады. Түбірдің астында жақшаның айырманың квадраты тұр. Әрине біз бірден ашпаймыз. Неге? Өйткені түбір мен квадратты алып тастап, астында өрнекке жетуге болады. Егер модульмен жазсақ, біз білетініміз түбір асты x-тің квадраты модуль x-ке тең. Олай болса, біз бірден жауапты модуль
ішіндегі 2 минус төрәсі деп жазамыз. Енді модульден оң шама шағатын білеміз. Теріс емес шама шағатын білеміз. Егер 2 төрәсі 3-тен артық болса, бұл өрнек сол күйінше модульден қалады, модульсіз қалады. Қараңыздар, 2 деген ол төрәсі 4. Төрәсі 4, төрәсі 3-тен артық. Демек, мына айырма оң санды береді. Олай болса, модульін алып тастасақ болады. Ал мына мысалда біз модульдегі төбірәсті 5 азайту төбірәсті 11-ге жетеміз. Енді қараңыздар, төбірәсті 5 төбірәсті 11-ден кіші. Олай болса, кіші санын үлкен санды азайтсақ, минус сан шығады. Ал модульден плюс шама шығу керек. Егер модульдің ішіндегі жазылған өрнек теріс болса, ол модульді ашқан кезде алдына минус қойып ашамыз. Өйткені сол теріс таңбасымен алдындағы минус қайтадан плюсті береді. Яғни жақшаға алып, алдына минусты жазамыз және мына теріс санды жаздық. Олай болса, жақшаны ашқан кезде төбірәсті 11 азайту төбірәсті 5, яғни оң сан шығады. Енді мына екі төбірдің қосындысына келетін болсақ, алдыңғы мысалда үйренгендігіміздей, біз модульмен ашамыз. Яғни 5 азайтылған төбірәсті 11-дің модулі қосылған 3 азайтылған төбірәсті 11-дің модулі. 5 төбірәсті 25, ол төбірәсті 11-ден артық. Бұл оң сан. Модульді алып тастап жазсақ болады. Ал мына жерде 3 төбірәсі 9. Ол төбірәсі 11-ден кіші, кіші саннан үлкен санды айтсақ теріс сан шығады. Демек, модульді ашатын кезде алдына минус қойып ашамыз. Минус деп мынаны жақша қалдық. Енді жақшаларды ашайық. 5 азайту төбірәсінде 11, азайту 3, минус пен минус плюс 11 деп береді. Минус 11 мен плюс 11 өзара жойылады да, 5 азайту 3, 2 шығады. Құрметті оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгін біз түбірге амалдар қолдандық. Нақтырап айтсақ, қысқаша көбейту формулаларын қолдандық. Баршаңызға пайдалы білім тілейміз. Келесі кездескенше. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тірі ағзадағы және күнделікті өмірдегі химиялық реакциялар. Бүгінгі сабақта тірі ағзадағы және күнделікті өмірдегі химиялық реакцияларды сипаттауды үйренесіздер. Қазіргі заманғы адамдардың өмірін химиясыз және химиялық процестерсіз елестету мүмкін емес. Химиялық процестерге металлургия өндірісі, автокөліктерді өндіру, лак, бояулар өндіру, пластмассалар, резеңкелер өндіру жатады. Кез келген ағзаның тіршілік ету процесінде ең күрделісі әртүрлі табиғаттағы химиялық заттарды трансформациялау. Ас қорытылу процесінде көптеген химиялық реакциялар жүреді. Мысалы, сілекейдегі фермент амилаза қантты қарапайым түрлерге бөле бастайды. Асқазандағы тұз қышқылы ас қорыту үдеткішкі рөлін атқарады. Ферменттер нәруз бен майларды ыдыратады. Баяу тотығу процесі. Баяу тотығу реакциялары біздің денемізде де жүреді. Мысалы, тыныс алу, организмге тамақпен бірге түсетін қоректік заттардың тотығуы. Осы процестер барысында организмнің тіршілік әрекетіне қажетті энергия бөлінеді. Анаэробты тыныс алу. Жасушалық тыныс алудан айырмашылығы жасушаларға күрделі молекулалардан энергияны оттексіз алуға мүмкіндік беретін химиялық реакциялардың жиынтығы. Бұлшықеттегі жасушалар организмдегі оттегі сарқылған кезде, мысалы қарқынды немесе ұзақ жаттығулар кезінде анаэробты тыныс алады. Күнделікті өмірде айналамызда түрлі химиялық реакциялар жүріп жатады. Мысалға балалар, нанның ашу процесіне тоқталайық. Күнделік сіздер қолданатыннан қалай пістіріледі деп ойлайсыздар. Қамыр ашыған кезде көмірқышқыл газ бөлінеді. Сол көмірқышқыл газының әсерінен нандарда осындай қуыстар пайда болады. Одан басқа нанды ашытуда, ірімшіктер алуда және этанол өндірісінде біз осы ашыту процесін қолданамыз. Анаэробты тыныс алу үшін жалпы нандай химиялық теңдеу бар. Яғни бірінші глюкоза, ол этил
спирты түзіледі глюкозадан, және көмірқышқыл газы түзіледі, және энергия бөлінеді. Сүттің ашуы. Балалар, күнделікті сіздер өмірде сүттің ашуын кездестіріп жүрсіздер. Яғни, сүттің ашуы бұл да химиялық процеске жатады. Сүт әртүрлі қоректік заттардың бай ортасы, сүтте лактоза бар, сүт қышқылы бактериялары тез көбейеді, бұл бактериялардың түрі сүт қышқылын түзетін көмірсуларды аштады. Біз сіріңке, шырақ, от жаққанда немесе тамақ жасаған кезде жану реакциясын орындаймыз. Балалар, енді жану реакциясына назар аударыңыздар. Бұл жерде майшам, майшамды сіріңке арқылы тұтатамыз. Яғни, жану реакциясы жүрді. Жану реакциясы жүрді. Бұл да химиялық процеске жатады. Сонымен қатар, күнделікті өмірде біз пропанның жануын кездестіреміз. Яғни, пропан жанған кезде, оттегі қатысында су бөлінеді, көмірқышқылы газы бөлінеді, және энергия жылу ретінде бөлінеді. Сіріңке жанғанда қандай реакциялар пайда болады? Балалар, енді назар аударайық. Біз сіріңкені жағамыз. Яғни, бұл да химиялық процеске жатады. Ал енді жану процесі үйкелістен пайда болады. Осы реакцияларға назар аударыңыздар. Бірінші, фосфор мен оттектің әрекеттесу нәтижесінде 5 валентті фосфор оксиді түзіледі. Калий хлоратын ыдырау нәтижесінде калий хлориді және оттек бөлінеді. Ал фосфор мен калий хлоратының реакциясы нәтижесінде фосфор 5 оксиді және калий хлориді түзіледі. Фосфор калий хлораты, фосфордың 5 оксиді және калий хлориді. Балалар, күнделікті сонымен қатар біз шай ішеміз. Ал осы шай жасау барысында қандай реакция жүреді? Соған назар аударыңыздар. Яғни, бұл демделген қызыл шай. Демделген қызыл шайға біз лимон саламыз. Және өзгерісті бақылаймыз. Қандай өзгеріс болады? Назар аударсаңыздар, балалар, қызыл демделген шайдың түсі өзгеріп жатыр. Яғни, бұл да химиялық реакция. Күнделікті өмірде кездесетін тағы бір реакция – соданы сірке суымен сөндіру. Ол үшін біз ас содасын аламыз, ас содасының үстіне жайлап сірке суын қосамыз. Яғни, қандай реакция жүрді, бақылаңыздар. Сірке қышқылы ас содасымен әрекеттесіп, көмірқышқыл газы мен су түзеді. Көмірқышқыл газы көпіршікке түзеді және пісірілген тағамдардың көтерілуіне көмектеседі. Іс жүзінде бұл реакция өте қарапайым, бірақ көбінесе бірнеше кезеңнен тұрады. Мәселен, сода мен сірке суы реакциясының жалпы химиялық теңдеуіне назар аударыңыздар. Яғни, бұл жерде сірке қышқылы ас содасы, яғни натрий гидрокарбонатымен әрекеттесті, нәтижесінде натрий ацетаты түзілді. Су және көмірқышқыл газы бөлінді. Егер сірке суын содамен немесе сүтті нан көпіршіктерімен араластырса, онда көпіршіктер бөлінгенін үй жағдайында байқауларыңызға болады. Жанармайдың жануы. Осы процестің нәтижесінде жылу мен жарықтың көп мөлшері бөлінеді. Күнделікті өмірде біз жанармайдың жанғанын байқап жүрміз. Яғни, табиғи газдың жану нәтижесінде су мен көмірқышқыл газы және күнделікті өмірде су мен жылуды жылытуға жұмсалатын көп мөлшердегі жылу бөлінеді. Реакцияға назар аударсаңыздар, метан газы оттегімен әрекеттесіп көмірқышқыл газын және су түзеді және энергия бөлінеді. Үйкеліс кезінде жоғарғы температура беретін фосфор күкірттің жануына ықпал етеді. Күкірт оттегімен әрекеттесіп, күкірт диоксидін түзеді. Күкірт диоксиді көк түсті жалын шығарып жанады және өткір иіс шығарады. Ал енді ағаштың жану реакциясына назар аударыңыздар. Яғни, оттекпен әрекеттеседі, оттек қатысады реакцияға, нәтижесінде көмірқышқыл газы және су буы түзіледі. Балалар, бұл өте өмірге қауіпті реакция, сондықтан ағашты жағып ойнауға болмайды.
Сутегі асқын тотығы. Сутегі асқын тотығын күнделікті өмірде жараны залалсыздандырғыш зат ретінде қолданамыз. Сонымен қатар антисептик ағартқыш зат ретінде қолданамыз. Сутек пероксиді ыдыраған кезде оттек газы түзіледі және су бөлінеді. Қақтың түзілуі. Балалар, күнделікті өмірде қақтың түзілгенін байқайсыздар. Қақ қалай түзіледі? Яғни суды қыздырғанда құрамындағы тұздар көмірқышқыл газына және ерімейтін шөгіндіге дейін ыдырайды. Яғни тұздардың нәтижесінен қақ пайда болады. Күміс әшекелердің қарайуы. Ылғалды ауаның, тердің және де басқа сыртқы факторлардың әсерінен күміс тотығады. Бетінде күміс сульфидінің жабыны пайда болады. Біртінде бол қалыңдап, зергерлік бұйымдар қарайып кетеді. Балалар, сіздер күнделікті өмірде күміс заттардың қарайғандығын байқап жүрсіздер. Бұл да химиялық реакцияларға жатады. Сабынның гидролизі. Өндірісте және күнделікті өмірде сабынды жоғары май қышқылдарының суда еритін тұздарының техникалық қоспалары деп атайды. Көбіне жуғыш затқа әсер ететін басқа заттар қосылады. Сабын күшті негізбен әлсіз қышқылдан түзіледі, сондықтан олар оңай гидролизденеді. Ал мынау реакцияға назар аударсаңыздар, бұл сабын гидролизі реакциясы. Ал енді оқушылар, тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырма. Баяу тотығу процесіне жататындарды белгілеңіз. Ал енді жауабына назар аударамыз. Баяу тотығу процесіне тыныс алу және ас қорыту процестері жатады. Екінші тапсырма. Сутегі асқын тотығының ыдырау реакциясын жазыңыз. Ал енді жауабына назар аударамыз. Сутегі асқын тотығының ыдырау реакциясы. Яғни нәтижесінде су және оттек газы бөлінеді. Келесі үшінші тапсырма. Химиялық реакция теңдеулеріне коэффициенттерді қойып, теңестіріңіз, коэффициенттер қосындысын табыңыз. Ал енді жауабына назар аударамыз. Яғни фосфор мен калий хлоратының әрекеттесуінде фосфор 5 оксиді түзілді және калий хлориді түзілді. Фосфордың алдына 6 деген коэффициент қоямыз, калий хлоратының алдына 5 деген коэффициент қоямыз, фосфор 5 оксидінің алдына 3 деген коэффициент қоямыз және калий хлоратының алдына 5 деген коэффициент қоямыз. Және бұл коэффициенттердің қосындысы 19-ға тең екен. Химиялық құбылыстарды таңдаңыз. Ал енді балалар, жауабына назар аударамыз. Химиялық құбылыстарға май шамның жануы, темірдің тат басуы, сүттің ашуы және магнийдің жану процестері жатады. Сіздер тапсырмаларға дұрыс жауап берді деген ойдамын. Ал енді оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Тірі ағзадағы және күнделікті өмірдегі химиялық реакцияларды сипаттауды үйрендіңіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!